Талантқа тағзым. Ақсу ауданында ақын Сара Тастанбек қызының 170 жылдығына орай облыстық жас ақындар мүшәйрасы өтті. Оған қала аудандардан 14 үміткер қатысты. Кіл мықтылар қалай анықталды? Келесі сюжетте. Өшкенше өмір дейтін алып керуен, өшпейтін сара жолын салып берген. Нәр қылып жыр нөсерін саналарға тағдырлық талантымен тарих кенген. Ақын Сараның 70 жылдығына орай өткен жырдасында 14 үміткер бақ сынады. Мұнда қатысушылардың сахна мәдениетін сақтауы, тіл тазалығы және ұсынылған туындының баспасөз беттерінде жарияланбауы қадағаланды. Айта кетейік, облыстық жарысқа Жетісу жастары мен Ақсу жастары мекемелері ұйытқы. Ақын Сараның 70 жылдығына арналған талантқа тағзым облыстық жас ақындар мүшәйрасы үлкен мерейтой аясында жүргізіліп жатқан кешенді шаралардың тұсаукесер алғашқысы болып есептеледі. Облыстық жастар орталығы және аудандық Ақсу жастары филиалымен бірлесе отырып ұйымдастырылған шараға облысымыздың түкпір-түкпірінен 14 жас ақын бақ сынасты. Өздерінің еркін тақырыптағы өлеңдерін және Сара Тастанбек қызына арнауларын сынға қосты. Өңірімізге белгілі ақын, жазушы, журналистердің төрелік етуімен бүгін мінекей жеңімпаздар нақтыланды. Қазылар алқасы қатарында ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Нүсіпбай Абдрахым, халықаралық Алтын қалам әдеби сыйлығының иегері Айдын Кәлімхан және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Нұрила Бектемірова болды. Қатысушылардың ақындық өнерін бағалап, әділ бағасын беруге атсалысты. Енді негізінен мүшәйраның алдына қойған мақсатына жетті деуге болады. Өлеңнің өзінің мазмұны қандай, өлеңнің өзінің ерекшелігі қандай, қаншалықты мазмұнды құрылған ақын Сара Тастанбек қызының туғанына 170 жыл толу мерейтойына арналған тақырыпты қалай ашалған деген мақсатпен қарадық, талаппен қарадық. Бұл жағынан алғанда бірқатар талапкердің көңілден шыққанын айту керек. Әрине, аздаған кемшіліктері де болмай қойған жоқ. Ондай кемшіліктер кез келген шайраның барысында болып жатады. Өлең жазу бір бөлек, оны оқырманға жеткізу бір бөлек. Осылай деген Данияр Болатхан бүгінгі жыр бәйгесінде бірінші орынды жеңіп алды. Екі жылдан бері түрлі жарысқа қатысып, жүлделі орындарға ие болыпты. Бұл байқауға да тыңғылықты дайындалғанын айтады. Енді қазір мен тіпті өзімнің қуанышымды сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Өйткені ең бірінші жылы ұйымдастырылған жарыс және ең бірінші ұйымдастырылған жарыстан бірінші рет бірінші орынды мен алып тұрмын. Бұл енді өте үлкен қуаныш. Мына жерде қаншама азуын айға білеген ақындар жүр, небір мықты-мықты бірден бір өткен, солардың ішінен суырылып шығып бірінші орын алғаныма өзім өте қатты қуаныштымын. Жас ақындар жарысында екінші орынды Бақыт Қалибек қанжығаласа, үшінші орын Мұхтар Күмісбекке бұйырды. Аталмыш байқауда жауһар жырларын баптап бәйгеге қосқан 14 қатысушының еңбегі ескерілді. Ешбірі құралақанға айтпады. Арнайы дипломдармен, ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Камила Тынштай, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан.